Армысыр құрметті көремендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, студияда журналист Асел Салимова. Білесер, бұл жастар жылы. Осыған орай мемлекет тарапынан аймақ жастарына түрлі көмек қолдаулар көп. Солардың бірі қазір өңірімізде жүріп жатқан жас кәсіпкер жобасы. Яғни ақтөбеліктер өздерінің бизнес жобаларын қорғап, мемлекеттен қайтарымсыз көмек ала алады осы бизнесті дамытуға. Яғни осы жоба туралы толығырақ біздің студиямыздың бүгінгі қонағы облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасының бизнес тренері Ербол Шыма толығырақ айтып берсін. Қош келдіңіз. Ербол Маралұлы, енді жаңа айтып өткенде жас кәсіпкер жобасы қашаннан жүріп жатыр? Алғашқы, яғни биыл тек қана бірінші рет басталды ма, әлде бұрыннан болып жатыр ма? Туралы айтып өтсеңіз. Жас кәсіпкер бағдарламасы ол биыл 2019 жылы еліміз бойынша жастар жылы болып жарияланғаннан кейін атамекен кәсіпкерлік палатасы тарапынан үкіметке ұсынылып, алғаш рет осы шілде айының соңында облыс жалпы еліміз бойынша басталған болатын. Еліміз бойынша Астана, Алматы, Шымкент қалаларында бірнеше топтар жұмыс істеп жатыр. Және басқа облыстарда, облыс орталығы мен аудандарда мен секілді бизнес тренерлер 15 күндік курс өткізеді. Бұл курсқа негізінен жасы 29-ға толмаған еліміздегі жастар жөніндегі саясат бойынша заңға сәйкес жастар қатыса алады. Бұның ішінде бірінші жобаға қатыса алатын жастар қазіргі таңда жұмыссыз жүрген жастар. Және де денсаулығына байланысты мүгедек жастар жұмысқа жарамды. Және де қазір жалпы әлем бойынша термин бар, NET деген. Яғни оқу оқи алмаған, немесе оқуын бітіре алмаған жастар осы жобаға қатыса алады. Және бұл жоба 15 күнге созылады. 15 күннің ішінде 12 күні негізінен арнайы семинар тренингтер болады. Тренингтер қазір бизнестің алғы шартын үйренуге, оның ішінде жас кәсіпкерлерге, жалпы кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан қандай қолдаулар болып жатыр, сол жөнінде айтылады. Және де біздермен бірге бұл жобада психолог мамандар да жұмыс жасайды. Бұл мамандар осы жаңа жоғарыда айтып кеткен өзім категория жататын жастармен тікелей жұмыс жасап, олардың профориентация, яғни біліктіліктерін анықтайды. Біліктілік болғанда кәсіпке ыңғайы, қай кәсіпті алып кете алады, олардың қандай ынталары бар. Сол. Және сол курс барысында психолог маман әрбір жаспен жеке жұмыс жасап, олардың яғни қабілетін анықтайды. Ол психолог мамандардың бірінші жастардың қабілетін анықтау үшін арнайы тест өткізіледі онлайн түрде. Ол тест енді қазіргі таңда біздің қоғамда өте жақсы дамыған. Сол бойынша біздер тренерлер сол жастардың идеяларын жүзеге асыруға көмек беретін боламыз. Яғни көмек бергенде олардың өздерінің идеясын дамыту жолдары. Оның ішінде қазір біздің ортада бірінші кезекте кәсіп жасағысы келетін адамдар көп, бірақ өз кәсібін жарнамалап, яғни сата алатындар аз. Соған яғни модульдердің ішінде яғни тақырыптары маркетинг, нарықты зерттеу, нарық саласында тауарды қалай өткіземіз, сол жөнінде айтатын боламыз. Жақсы. Енді естуімше жас кәсіпкер жобасының алғашқы легі аяқталды. Қазір екінші лег жүріп жатыр. Дегенмен осы жобаға қатысуға қанша ақтөбелік жас өтініш білдірді? Бірінші кезеңге облыс бойынша 502 жас өтініш беріп сол жобаны аяқтап шықты. Енді екінші кезеңде қазіргі таңда Ақтөбе қаласының өзіне 230-ға жуық жас қатысып жатыр. Бұл жерде үш тренер жұмыс істеп жатырмыз. Екі қазақ тобы және бір орыс тілде. Және бұдан бөлек біздің облысымыздағы Шалқар, Мәртөк, Ойыл, Алға, Мұғалжар, Құрымтау секілді аудандарда параллельно жүріп жатыр қосымша. Және де бұл жобаға қатысқан әрбір жас өзінің алғашқы кәсібін бастау үшін мемлекет тарапынан, яғни 505 мың теңге көлемінде қайтарымсыз грант иегері болады. Яғни грантты кез келген жастың қолына ұстата салмайды. Ол бірінші кезекте бірнеше талаптары бар. Олар осыған дейін еш жерде жұмыс жасамау керек. Және бұған дейін де кәсіпкер болып тіркелмеген. Және бұл кәсібінің, мысал айтатын болсақ, кәсіп мемлекет тарапынан жеңілдіктер берілген кезде алыпсатар қызметтерге ешқандай мүмкіншілік қаралмаған. Бұл жерде өзі өнім өндіретін, немесе өзі қызмет көрсететін. Оның ішінде жатады, мысалы, шаш қиюға қабілеті бар, осыған дейін білім алған, немесе аспазшы болған, тағы сол секілді қызмет түрлері. Одан бөлек өздері өнім өндіретін болса, соларға, яғни құрал жабдықтарын алуға 505 мың теңге көлемінде мемлекеттен қайтарымсыз грант беріледі. Қанша талапкер, яғни үміткер осы 500 мың, да? 500 мың теңгеге жаңағы ынталы. Ынталылардың саны көп.
Мен осы бірінші кезеңде Ырғыз ауданында жұмыс жасағанымда, Ырғыз ауданында 56 адам қатысса, соның 32-сі үміткер болып отыр. Яғни қатысушылардың жартысынан көбі өз бағын сынап көргісі келеді. Өйткені біздің іс бастауға өзінің жалғыз өзі іс жүргізуге 500 мың теңгеге құрал жабдықтар алуға болады. Яғни алғашқы қадамды көруге. Енді қазір Ақтөбе қаласында да 200-ден астам қатысушы курсқа қатысып жатыр. Олардың менің байқағаным бойынша жартысынан көбі ынталы. Яғни осы грант бұйырса өз кәсібімді бастай алам дейді. Және де қатысушыларға айтарымыз, егер бізді көріп отқан болатын болса, бұл жерде жобаға қатысқандар тек грант қана емес, мемлекет тарапынан төмендетілген несие де ала алады. Яғни бұл жерде грантпен ғана шектеліп қоюдың қажеті жоқ. Яғни өздерінің жағдай қалған жобаларына, өздерінің жобаларын жүзеге асыру үшін мемлекет тарапынан 6% несие берілді. Бұл несиенің ерекшелігі кәсібінің түріне байланысты 6 айдан 24 айға дейін каникул алуға болады. Яғни кәсіпкер аяққа тұрып кеткенге дейін. Соны жоба барысында біз жан-жақты түсіндіреміз, яғни қатысып алам деген адамдарды сүйемелді дейміз бір жыл бойына. Жақсы. Енді осы үміткерлер арасында 500 мың теңге алуға шектеу бар ма осындай? Мындай сан болу керек, немесе 100 адам алады, немесе... Енді Атамекен кәсіпкерлік палатасы бұл коммерциялық емес ұйым. Палатының негізгі міндеті мемлекеттік бағдарлама аясында, яғни нәтижелі жұмыспен қамту, жаппай кәсіпкерлікті дамыту 2017-2021 еңбек бағдарламасы бар. Сол бағдарлама аясында осы категорияға кіретін, яғни жұмыссыз, өзін өзін қамтыған, немесе жаңағыдай нет категориясын жататындарды оқыту. Ал негізінен грантты бөлетін мекеме бұл жергілікті және өздерінің орналасқан аудандарына жұмыспен қамту орталықтары. Сондықтан біз ол орталықтарды қазір таңда мен өзім жеке қанша грант бөлінген және қаншасы егер болады, қай категория жататын жөнінде ақпарат бере алмаймын. Жалпы бұл жерде жастар категориясынан бөлек 505 мыңға қазір таңда атаулы көмек алатын, яғни көп балалы аналарды үміткер бола алады. Түсінікті. Жақсы, енді Ербол Маралы, айтып өтсеңіз, әлі құжаттар жастардан қабылданып жатыр ма, әлде жалғасады ма, және осы жобаның нәтижесі қай уақытта шығады? Жас кәсіпкерге қазір таңда мысалы кеше 15 тамыз күні басталды. Тамыз айының, яғни келесі аптаның дүйсенбі күніне дейін әлі өтініштер қабылданып жатыр. Егер осы жобаны қазір көріп мен кешіп қалдым деген жастар болса, ешқандай мұңаймаңыздар. Бүгін немесе ертең немесе дүйсенбі күні Атамекен кәсіпкерлік палатасына хабарласып, өз өтініштеріңізді беріп жобаға қатыса аласыздар. Және де жас кәсіпкер бағдарламасы еліміз бойынша тек екі кезеңге жоспарланған. Яғни осы шілде айының соңынан қыркүйек айының басына дейін. Сол уақытта өз жоба аяқтайды. Қыркүйек айынан бастап Атамекен кәсіпкерлік палатасын жоғарыда өзім айтып кеткен еңбек бағдарламасы аясында бастау жобасы одан әрі жалғаса береді. Бастау жобасында жас категориясы қарастырылмаған. Ол жерге 18 бен 63 жасқа дейінгі кез келген жұмысшы, жұмыссыз адам қатысалады. Олар жобаға қатысқан кезде өздеріне қажетті осы кәсіпкерлікті жүргізуге алғашқы ілімдерін алады. Одан кейін жаңа мемлекеттік бағдарлама аясында төмендетілген несие алуға үміткер болады. Жобаға қатысу тегін бе жалпы? Әрине, бұл мемлекеттік бағдарлама болғаннан кейін тегін. Мысалы айтатын болсақ, қазір әлеуметтік желіде жастар арасында мысалы ақылы көп деген кәсіпкерлік жүргізуге байланысты коммерциялық курстар жүріп жатыр. Бұл жас кәсіпкер жобасында тап сол коммерциялық жобалар сияқты бағыттарды қамтиды, яғни маркетинг, оның ішінде өз тауарыңыз жылжыту деген сияқты. Бірақ бұл жоба бәрі тегін. Және әрбір қатысқан қатысушыға 15 мың теңге көлемінде қатысқан үшін стипендия төленеді. Жақсы. Енді Ербол Маралы, бірінші лек аяқталды, қазір екінші лек. Жалпы осы қатысушылардың ішінде жобалары бір қызықты адамдар бар ма? Өзім оқытқан жобада, мысалы айтатын болсақ, әрбір адам өзінің жас категориясына байланысты идея таңдайды, бизнес идея. Жастардың идеясы бөлек, және жасы уже орта шағына келген азаматтардың идеясы бөлек. Бұл жерде жастардың айта кететіні, мені қызықтырғаны, ерекше бір, яғни тур фирма ашқымыз келеді. Яғни ол тур фирма біздің Қазақстаннан шетелге алып кетуіміз, Қазақстанның ішіндегі көрнекті орындарды көрсету, яғни ішкі туризмді дамыту. Былай алып қарайтын болсақ, бізде бизнестің көбісі негізінен өндіріс саласына бағытталған. Мысалы, мен нан шығарсам екен, мен құс өсірсем екен, ал бұл ерекшелігі қызмет көрсету саласында. Яғни біздің қазір қоғамда қажет
біз өзіміздің байлығымызды бағалай өліміз керек. Яғни осыны ұсынған қатысушының бір ерекшелігі осы жағынан көрінді. Өзіміздің ішкі туризм дамыту. Яғни қазір қоғамда болсын, еліміздің экономика жағынан шектеу қалып қойған кәсіптің түрі. Сіз айтып отырдыңыз, жаңа өндіріс саласын көбірек таңдайды деген, не? Өнім шығару, оны ары қарай дамыту деген. Тек қана жастар емес, басқа да жас ерекшеліктерінде бар. Дегенмен де осы қазіргі осы жастардың ұсынып жатқан жобалары, бизнес жобалары арасында жаңа туризмнан өзге қандай салаларды таңдап жатыр? Енді біздерде қатысатын категориялар көбінесе жобаға тілек білдіріп жатқан ер адам, әйел адамдар екіге бөлінеді, бірақ менің тобымда әйел адамдар саны көп. Оларды негізгі ұстанатын бағыты, яғни кондитерлік, өздері үйде бала күтімімен отырғанда, яғни бос уақытын жібермей, яғни кәсіппен айналысқысы келеді. Яғни бұл жерде тамақ өндірістерін шығару. Екіншіден, қызмет көрсету саласында қазір дефектолог, логопед мамандары өте қызығушылығы, өйткені жастардың қазір көп балаларда жағдай алаңдаушылық бар, соған байланысты сондай мамандар бар. Екіншіден массаж, яғни массаж кабинеттері, өйткені қазір қаланың өзінде де массаж кабинетінің сұранысы өте жоғары. Өйткені білікті мамандар аз, және бола тұра көбісі бұндай үлкен жауапты жұмысқа кірісе бермейді. Екінші әсемдік салоны, өйткені әйел адамдардың, қыз келіншектердің сұраныстарын қанағаттандыру керек. Одан кейін өндіріс саласында айтатын болсақ, нан шағын, яғни 505 мың теңге көлеміне шағын оборудование алуға болады. Одан кейін құс өсіру саласына инкубация, инкубатор алу, және де қаланың мысалы шалғай аймақтарында тұратындар, олар яғни сүт өнімдерін өндіріп, және қаланың орталықтарына қарай сатып шығару. Тағы айта кететіні, және де осы менің тобымда ерекшелігі, яғни оқыту курстарын ашқысы келетін жастардың тарапы бар. Мысалы, математика саласында ағылшын тілі, шет тілі, одан бөлек, мысалы, жаратылыстану бағыттарын таңдаған. Яғни бізде қазір көбінесе көп қабатты үйлердің арасында осы сала бағытында сұраныстар бар. Ербол Маралұлы, енді біздің эфирлік уақытымыз шектеулі, білесіз. Дегенмен де біздің көрермендерімізге тұшымды ақпарат беріп, жағымды жаңалықтарыңызбен бөліскеніңізге сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, біздің эфирлік уақытымыз осымен аяқталды. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасының бизнес-тренері Ербол Шыма. Яғни қазір біздің өңірімізде жас кәсіпкер жобасы жүзеге асырылып жатыр. Жаңа тренеріміз айтып кеткенде, яғни студиямыздың қонағы айтып өткендей, құжаттар дүйсенбіге дейін қабылданады. Үлгеріп қалыңыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.